бисмиллахиррахманиррахим. Ассалаумағалейкум құрметті көрермен, ассалаумағалейкум аға. Я армысыздар көрермен қауым, тыңдарман қауым. Бүгін Наурыздың 10-ы 2018 жыл, бүгін сұхбатымызды бастап отырмыз. Аға, қалай шық, жағдайыңыз қалай? А, Құдайға шүкір, қазір енді мынау біз қанша дегенмен енді мына халықтың осы қанша жылдан бері тамырын басып үйренгеніміз ғой. Қандай бір мына рухани жағдайға қалай келдіңіз, халықтың осы өзі халқы қандай деп қазір уақытта шынымен де халықтың арасында рухани ояну басталды. Ол рухани ояну деген не? Ол әр адамның өзінің тағдырымен жалғану, яғни түс көру қабілеті ашыла бастады. Міне осындай түс көрушілер көбейіп келеді, оның өзі үлкен бір жетістік біздер үшін. Жақсы аға. Аға, білесің, мен деген жаңағы жол жүріп келдім. Апам о дүниеге кетті, соны жерлеп келдім, Орынборға барып келдім. Соған байланысты мен сізге бір сурет көрсетейін деп тұрмын да. Сурет болғанда, бұл сурет деген енді жаңағы әрбір қазақтың тағдырымен байланысты. Мына суретті экранға қойып қояр, мынаны көргенде былай, мынау деген мені әкем, шешем мені. Мынау деген үлкен апам қайтыс болып кеткен, соны барып жерлеп келдім. 18 жасымда үлкен екен, мен мұнда деген жоқпын. Мүмкін Алланың жоспарында барым ба, бірақ әкемнің жоспарында жоқпын әлі. Мұнда вообще мынау үлкен ағаларым. Соны қарасаңыз, мынау деген көне сурет қой. Анам деген жаңа орамалын тастамаған басынан. Әкем деген мынау 30 шаман ар жақ бір жағы қой. Одан кейін басынан мен есімде қалғаны тебетейін ұстамайтын. Сосын мына апаларымды көріп тұрсыз, басында орамал. Балдардың басында да киімі бар, бас киімі бар. Бірақ өкінішке орай заманға байланысты берекке келгенде Совет үкіметі болды. Соған ба байланысты, үшін заманға, заманның ықпалымен орамал кимейтін болды көбі қазір. Мынау соның ішінде мен апаларым да кимейтін болды. Жаңағы мен жаңа апам айтам ғой, неге орамалын кимейсің десем, басыма ұрады орамал кисем дейді. Әрине. Осы туралы енді деген, бұл әрбір тағдыр, әрбір қазақтың тағдырымен байланысты ғой. Осы сурет туралы айтып кетейікші бір. Енді бұл кәдімгі қазақта, адамзатта жақсы өсі бақыт өмір үшін үш байлық керек. Бірінші байлық денсаулық дейді. Біз денсаулықты қазір тән саулығына айналдырып алдық та. Бұл денсаулық деген бір тек қана тән саулығы емес, жалпы тән өзі ақылдың орны ғой, ағзалар. Ағзаларымыз таза болған сайын біздің ақылымыз да дұрыс болу керек. Қазіргі жағдайда біздің тән саулығымыз ақылмен өлшенбейді, тек қана біздің мына физикалық қабілетімізбенен, күш қуатымызбенен, әйтеуір жүріп тұрып тамақ ішуімізбен, ал айналып келгенде ол ақыл тәннің өзінің киімі болу керек, бой өріс, жету өрісіпенен ақыл сонда тұрақтайды. Бастан болды. Иә, бастан сол. Сол енді жаңағы мына сол суретке келетін болсақ, қазір қай бір мынау керемет осы өзінше ғұлама болып жатқаны осы депутаттарымыз бар, барлық ақын жазушыларымыздың бәрі айналып келгенде сондай ақ жаулықты аналардан туылдық. Біз кеңес үкіметінің өзінде де, мен енді кеңес үкіметін жақсы білемін ғой, сол кезде өскен кезде бізде мұғалімдердің өзі орамал тартатын тұғын, мектеп директорымыз орамал тартатын, біз жалаңбас деген бір әбешсіздік болып еді да кеңес үкіметінің өзінде. Мынау орысты қанша біз жауыз қазаққа неғылды, бірақ сол орамалға сондай ашық тыйым салынған жоқ қой. Дәл қазіргі заманда қазақтың қазір бір бірімізге жасап жатқан жаулығындай таң қалатын жағдай осы орамал туралы. Неге мешітте молдалар сөйлемейді, тыйым салмаңдар? Өйткені деген орамал таққан адамның санасы, ұяты тірі болады, сана сезімі толық болады деп олар біледі ғой. Неге олар айтпайды? Енді айтпайтын себебі бұл қанша дегенмен қазір жалпы адамзатты дін арқылы Құдай басқару керек. Міне сол екі ортаны ажырып кетті. Дін қазір адам баласының өздерінің қолына берілді. Адам дінді қазір біз өзіміз басқарамыз, біз өзіміз қалауымыз. Бізге мынау масхаб керек, бізге мынау пәлен керек, бізге түген керек дегенді біз өзіміз таңдап алатын болдық та. Өзі сенімді білімімізге қарай, маған керек емес, мен мынаған сенемін, мынаған сенбеймін деп. Ал жалпы қазақ халқында дінді Құдай басқарған. Біз тек қана құдайшылық, Құдай арқылы біз қандай дінді меңгеруіміз керек, қай заманда қандай болу керек екенін біз сол Құдай арқылы біліп отқанымыз. Кезінше қазір енді дін, діннен
бір мемлекет билік бөлек дегеннің өзі дінді біз басқарушымыз деген. Сондықтан дінді адамдар басқарғаннан кейін осы жағдайға келеді. Сондықтан сол биліктің айтқанымен жүру ол міндетті. Сондықтан ол бүгізде Құдайдың айтқаны деген қазір жоқ. Енді мынандай жағдай бар. Ақ жаулық байлық дегенде біз ойлаймыз, енді мына әйелдер орамал тартса болды, біз байып кетеді деген жоқ. Бұл ақ жаулық байлық деген қалда ділді. Ділді мынау басты таза ұстау, миді пісіру. Кезінде мидың пісіру деген, Шәкәрім атамыз айтып кеткен, шикіменен пісі деген, мына өкпенің, мысалы қазір неге туберкулез аурулары көп? Неге андай аурулар көп? Осылардың бәрі мына мидың піспей қалғанынан болып отыр да. Қазір обыр ауру, мына әлемдегі Еуропа халқының ми шикі піспей қалған, сонан кейін барып бүкіл еуропалық аурулар осы мына біз қазаққа осы жалаңбастық арқылы кірді. Қазіргі осы мына еркектің жалаңбас жүруі аянның кітабын ажыраумен байланысты, яғни жан тазармайды, жан әйелдердің жалаңбас жүруі жан өспей қалды, көбеймей қалды, кәні жан жоғалды. Сондықтан қазақта ондай орамал тон болмайды, жол болады деген. Ол неге айтқан? Яғни орамал саған тон болып, болғандай тондай жылу бермейді. Оны бірақ жол болады деген сол өлілерменен байланыста тұрады мінекей. Әрбір жаулықсыз әйел ол өлімен байланыс үзіледі. Өлімен байланыс үзілгеннен кейін ол ділменен, ділге жанға кіретін үн түс көру, мына таза үн не қылады. Енді жалаңбастарды түс көре береді, өйткені ол тегінде тұрған нәрсе ғой. Бірақ анау өзінің нақты тағдырына байланысты үн келмейді жанға. Үн келмегеннен кейін діл өспейді. Діл өспегеннен кейін осындай біз қазіргі бәрін қысқартуға ұшыраған қазақпыз. Біз қазір осы бұрын мына діліміздің қуатын қысқарту, біздің мына ұлттық қуатымызды қысқарту, осының бәрін қысқару жылып жатыр. Осы латын таңбасына көшу, үш тілменен ғылымды болу, осындай мына жаулыққа тыйым салу, ар-ұятсыздықты кәдімгі әдеп деп қабылдау, осылардың бәрі біз қысқаруға. Енді мұндан неден пайда болады? Қазіргі жағдайда мен көп бір қаншама жылдан бері осы зерттеу жүргізіп келе жатырмын. Көп жағдайда мына қызы бар, мына қызы көп еркектер, солар ерте өмірден кетіп қалады, өмір жастарын қысқарып жатыр. Тағдырлары сондайлардың отбасын бұзылып жатыр. Себебі неден болып жатыр? Қазақта айтқан қыз шырақ қыз өріс дейді. Өріс деген біздің қазір жер бетінде кеңістігіміз, биіктігіміз бар, ол ұлдармен байланысты. Кезінде оны қазақта қожа төре деп сөйтіп бөліп қойғанда биіктік. Бірақ оны да жоғалтып алғанбыз, мына ұл мына ұрықтың биіктігін сақтаушы. Ал енді қыз деген біздің жандық өріс кеңістігіміз ғой, қызды жетісудан өткізіп алды дейді. Сол қыздары қазір мына әкенің қуатын ұрлап жатыр, өшіріп жатыр шырағын. Мысалы қызы орамал жүретін болса, шашын қиятын болса, әкеден қуат жоқ болады. Әкенің несі аза береді мінекей, өрісі тарыла береді. Міне бұның бәрі не істеуі мынау? Осы әбілістің мынау қысқарту несіне келдік. Кәдімгі мынау мен неден де жазып жатырмын, мынау оңай жүйе әбілістен пайда болады. Сондықтан мына қуатты кеміту адамның қазіргі біздің осы ғылым өркениет деп осы мына қала салып жатырмыз, бәрі жатыр, осылардың бәрі айналып келгенде қазаққа деген үлкен бір қасірет болып келіп жатыр. Бір жағынан әрбір жақсылықтың ішінде жамандық бар. Яғни қала халқы қозғалыстан шектелген. Біз ауылдың халқындай, ауылдың біз көп қозғалмаймыз. Мына аяққа салмақ түспейді, аяғымыз кәдімгі аяғымыздың қара қуат сол қалпымен қалып жатыр. Сонан кейінгі тағы біз мына техника арқылы жылдамдық қозғалуға соған біз құштармыз. Адам сол неғұрлым жылдамдық мына осымен қозғалған сайын керінше біздің ана жаныңда жылдамдық шектеле береді. Біз соған сол екі ортаны біз үнемі толтырып отыруымыз керек. Толтырып отыру үшін енді біздің бұрынғы ата бабаларымыз ұсталған дәстүр бар ғой, діні бар. Ол кездерде көп нәрсеге мұқтаж болған жоқ. Дәл мынандай орамалға мұқтаждық болған жоқ. Орамалсыз өйткені орамалға мұқтаждық болмайтын себебі ол кезде ар-ұят деген жоғары тұрды да, тіптен орамалсыз бұның арсыздық деп танылды. Сондықтан енді орамал сен тарт тартпа деген осындай салт қоған мұқтаждық болған жоқ. Егер де әйелдің басында орамал болатын болса, оның бағы бар деген сөз. Ол әйелдің басында дегенде етек жең жауап болатын болса, оның қуаты қалақан таза, тамақ та асы бәрі де таза болды. Сондықтан бізде қазіргі көп мәселелер соның тасасында қалып қойды да, біз қазір жаппай қазақ халқы арам тамақпен тамақтанып жатырмыз. Барлық жерде арам тамақ. Қазір келеміз аға мен. Енді мен келесі бір жолда келе жатып барып келдім ғой дедім. Орынборға барып келдім, келе жатқанда деген пойызға міндім. Пойызда бір ең қызығы
бір үлкен емшіге тап болдым деуге болады. Өткені деген жаңа халықтың аузында бәрі біледі. Мен оны білмедім. Сол бала екен, жаңа аралдағы бала екен. Сол аралдағы емші баланың анасымен бір купеде келдім. Бірақ оны түсіп қалғаннан кейін білдім солар екен. Соны енді түрін көріп жаңағы деген ат жөнін жазып алып қалдым. Сізге сырқа белгі қойдыңыз. Сол осы туралы не айтарсыз? Енді мен оны баланы білмеймін, жаңа шешенің жағдайын тексеріп көрдік қой. Шешесінің жағдайы өте бір неде, мына аруақтың қыспағында жүр. Яғни бұл қаралықтың кезінде тазармаған сол бір ненің жетегінде жүр да. Оған үлкен бір аруақтар аманат беріп отыр. Енді айналып келгенде, егер де шеше таза болмаса, ол ана жас баланың қазір өзінің ақыл тұрмаған баланың сол өз ақылменен сол емшілік айналысып болсын. Қате мен енді осы қате дұрыс емес деп айтсам, көп мына оқырмандар маған қарсы шығып, ол бала деген көпнен құтқарып жатыр. Сол баланы мен айттым. Көмектесіп дұрыс. Аруақ қонған бала. Иә, дұрыс. Аруақ қонған жоқ. Бұлай. Феномен ғой бұл бала. Аруақ қонған деген осының бәрі біз не істейміз? Біз ата-бабаның қасиеті қонған деген болады. Осыны біз ой жору дейді да. Оның бәрі біз ой жоруға жатады. Қандай жағдай болсын, тарихта біз енді неден жасай алмаймыз, бәрі болған нәрсе да. Біз қазір осы өркениетіміздің өзі бұл бар нәрсе. Сол барды ғана біз меңгеріп отырмыз. Біз жоқтан бар жасай алмаймыз. Құдай ғана жоқтан бар. Жоқ деген сөз не? Ол біз ғайып нәрсе ғой. Сол енді қазіргі ана балаға сол ер болсын бе ата. Ол балаға Алла Тағала кезінде ата-бабалардың аруақтары сонымен жалғанды. Яғни ол жалғанғаннан кейін ол пісіп жетілу керек еді. Ақыл өнім керек. Қасиеті анасынан келген ау дейді. Ана арқылы келді, жалғанды. Жалғанғаннан кейін оны кезінде оны біраз уақыт ақыл толғанша күттіру керек. Тазалық сақтау керек. Анасы тазалық сақтау керек. Сондай болу керек та, оны не істейді енді? Мынау бір емші болды деді, жындармен жалғанын жіберді. Себебі Ғиса пайғамбардан адамзаттың қандай бір қасиеті болсын, Ғиса пайғамбар артық болуы мүмкін бе? Мүмкін емес қой. Құранда осының дәлелі бар, Інжілде дәлелі бар. Ғиса пайғамбарымыз туғанда жұртқа ақыл айтып туды. Туа салып сөйледі жұртқа. Мен мынандаймын деп дұрыс бұрысын айтты. Сонан кейін ол баланы Алла Тағаланың бір себептерімен 30 жасқа дейін оны жоғалтып жіберді ол ауылдан. Мінекей, мындай тарихта бар. Яғни 30 жасқа дейін Ғиса пайғамбарымыз ешкімді емдеген де жоқ, ешкімге ақылды айтқан жоқ, ол өсті. Ол сол өзінше еркін өсті, ақыл толтырды, білім алды. Сөйтіп барып 30 жасқа келген кезде, оған дейін енді оның алдында оның туысқан ағасы Яхия пайғамбарды жұртты тазартушы қылып, яғни судан өткізіп, мына рухани ақтаушы қылып, Алла Тағала соны түсіріп қойды. Сол Яхия пайғамбарға барып, бұл Ғиса пайғамбарымыз сол жерден барып суға шомылып, сол кездегі кептерге қонды дейді басына. Бақ қонды яғни. Сонан кейін барып сол кезде айтты, соның өзінде айтты. Мен әзір жұртты сауықтырмаймын деді. Мен әуелі әзір жұртқа насихат айтамын деді. Сөйтіп бар, сол сөйтіп бар, бір уақыттарда бар, сосын мына сауықтырушы қабілетін бастады. Міне, соны енді анау ер болсын қаншадан болды, Ғиса пайғамбардан оның шешесі Мәриям анамыздан артық емес. Ол ана ер болсын ол Ғиса пайғамбардан артық бола алмайды. Осыны енді егер де біз мына Ғисадан ғибрат алыңдар деген үлгі, біз енді осындай ең кем дегенде ана бала емге түсу үшін соны 30, 35, 36 жасқа келмей, біз ана баланы сен емші қылып, не қылып деген ол нағыз қасірет, өйткені ол тағдырды қалай да әбілесіз. Емдеп жатыр ғой. Емдеп жатқанда ол емді, енді бұнда емдеп жатыр дейді. Феномен емес па ол? Қара, енді біз Құранға тағы қарсы шығып отырмыз. Феномен деп. Құранда айтқан, мен сендерге Құран арқылы шипа рахмет сүремін деген. Алла Тағаланың беретін қасиеттері, беретін шипасы, беретін рахметінің бәрі Құран арқылы болу керек. Енді Құран дегеніміз не? Құран дегеніміз ислам. Ислам дегеніміз не? Бірінші ол шариғаттан тұрады. Сондықтан қазіргі мына қара қуаттар бір-біріне әр адам өзінше біз кез келген, мысалы мен өз басымнан өтті. Адамда қуат болады. Мына біреуді ұстасам бір болды, бір жаңағы сондай бір керемет бір не болатын сияқты сондай әсерлер болды да, айтқан сөзім қабыл болып кетеді. Қарабақсы дейтін да мен, сөйтсем осының бәрі неге? Сол мен қара қуатты бойыма жинап алып, сол арқылы мен кез келген адамға әсер беретін жағдайда жүрген. Қайта мен енді айтып отырмын, өнермен көп айналыстым да, соған уақытым болмады шынында. Әйтпесе кім біледі менде емші болып кететінін? Шынында мен айналыстым. Шыққан, сынғандар салатындығым, сөйтіп сондай мен жүрдім да, сөйтсем оның бәрі қара қуатмен байланысты екен. Сондықтан
Адам, я қарақуатты, қарақуатты көбейтуші болмау үшін адам ең бірінші мына қандай емшілікпен айналсам деген бірінші ақыл пісіп жету керек, сосын өзінде тазалық болу керек. Бой өрісі таза болмай, өзінің ішкі дүниесі таза болмай, ол мен енді Құран арқылы емдеймін деген, оның бәрі жалған. Енді сол Құран арқылы мына емдеуге біздің мына имамдарымыздың өзі көбісі дайын емес. Өйткені олардың мен іштерін ақтарып көрсең, біреуінің асқазан ауырады, біреуінің бүйрегі ауырады. Сен өзіңде қандай ауру болса, сен сол ауруды көбейтіп отырып, әбілесіне қояды, сен қасиетіңді солай пайдаланады. Егер де мен өзім ішімде бір кішкентай ғана аурудың белгісі болатын болса, онда мен соны жасырын түрде көбейтемін. Кез келген адамға мен сол ауруды қосып беріп отырамын да, сен жазылып атсың деп. Сондықтан бұл жерде қазіргі біз заман бұл неге басқаша көзқарас керек қазір. Біз осы заман қарсы ғылыммен меңгеруіміз керек. Ғылымсыз хайуан деген осы. Сондықтан ер болсын деп мен бір қызғанып отқан жоқпын. Болашағын құртты деп мен соған шырылдап жүрмін да. О баланы доғарып ұстау керек. О баланы соң кәдімгі өзінің білімі алсын, тазалық ұстасын, шешесінен бастап тақуа алсын. Әуелі шешесін меңгеру керек қасиетті. Сөйтіп о баланы қазір жауып ұстау керек. Ол соның бәрін пісіп жетілет, ақыл толат уақытың кезде мүмкін ортан ертең керемет бұрынғы бабаларымыздан қамшымен бір тартып жіберген кезде кәдімгі сауықтырып жіберетін сондай дәреже. Қазір де сондай бар. Қазір кендік, енді ол көрдің бе, қазір оның алдына барып жатқандардың бәрі я дәрет жоқ, я басқа жоқ, жалаң бас мен көріп отырмын, қалай болса солай анда отыр. Енді қазір де сондай дейді. Міне көрдің бе, бізде осындай емпен айналысып отырмыз. Сондай шипамен қуат қосы. Бірақ біз әруақ арқылы. Біздің алдымызға келу үшін әуелі анадан бүкіл әуелі киімді меңгеру керек. Келген адамды әруақ бәрі қайтарып жібереді. Әуелі сен оған ғұсылыңды ал, дұзбен ал, кір сабынмен иісін кетір дейді. Соның өзінде ана шыққан иіске біз әр адам жеке-жеке өліп қала жаздаймыз. Ал енді 30-40 адам жоғалып, баяғына сәуірбейді, мен шапаным етегіммен сені жазылып кеттім деген, осының бәрі мүмкін емес. Енді бұны біз қалай қарауымыз керек? Біз қазір ғылымды мінекей ғылымның жоғалып кеткен соң біз қазір білімдіміз, физика, метафизиканы бәрі білеміз де, бірақ ол қуаттың қайдан пайда болады, ол адамға қалай енеді, онда адам рух жан деген осы жағынан біз мақұрымыз да. Әр адамға ол бой өрісі толық болмай, ол қуатты меңгеру мүмкін емес. Бой өрісі жабық қана киімі сыртқы сауытының бәрін жаппай, ол қуат оған болып шипа болмайды, ол тек ауысады. Ана енді оны қалай не бұл орыста айтады, душу дьявол барады. Мысалы қазір жада сол ербосының алдына барып біреу бүйрек ауырып барады, бүйрек жұмыс істемейді. Енді не тұр, ол бүйректе қара қуат тұр. Сосын не болады, оның орнына бүйректің ғана ол ауыстырады да, сол қара қуаттың орнына басқа қуат кіреді, алмасады, бүйрек жұмыс істеп кетеді. Бүйрек жұмыс я болмаса ана әр қандай ауырған жерде ол кезде жан пайда болған, ана жанды алады да орнына қара қуат, мысалы малдық қуат ендіреді. Малдық қуат ел болсын қалай емдеп жүрген өзі білмейді. Өз білмейді, өйткені оның көз білмейді, ол тек ана алмастырушы ғой. Солай салып тұр, сен ана пәлен сипасаң болды, неғылып кетесің, жазылып кетеді, мынау дейді. Оны бұны сырттан, тылсымнан жындар басқарып тұр. Мінекей. Сондықтан ол мұсылман жындар шығарып отыр. Мұсылман жындар ғой. Енді жын дегенің жындың бәрі мұсылман болып туылады да бәрі де. Бәрі мұсылман. Адам заттың бәрі мұсылман. Яғни сырқақ белгісінде ел болсын анасына қамшыдан өтсін деген түсіпті. Анасына қамшыдан, егенде анасы таза, енді қараңыздар. Сосын тағы да мынандай бір қазіргі бізде бір надандығымыз бар да. Біз қазір көп мен сопыларды байқап жүрмін, жаңа тарихатшым сопымыз дейді. Тағы діншілерді байқап жүрмін. Егер де адамда бір нәрсе болу керек, мейлі қандай сен дінді меңгер, сен бірінші ауру астан дау қарындастан дейді. Мысалы сенің тамағың таза болмайтын болса, сен емші болып сен бір қуат таза бере алмайсың. Міне таза тамақ жеп меңгермей, яғни алтау араз болса ауызға кетеді дейді, мына алты жанды оятпай ол мен емші болдым, мен басқа болдым, мен сопы болдым деген бәрі осы жалған. Себебі енді қара, енді оны немен салыстырамын? Мен мысалы осы бүкіл Қазақстан бойынша қазір 3-4 ақ әйелдің қолынан тамақ іше аламын да, бүкіл Қазақстан бойынша. Мүмкін көп шығар, бірақ міндетті түрде мен танитын адамдарым ғой. Енді міндетті түрде мейлі қанша ол орамалы бүркеніп алсын, мейлі ол 5 уақыт намазын оқысын, мен оны әуелі өрісін тазартпай, ішіндегі иісін шығармай, қолына білезік тағып, ана сөйтіп бәрі әбден тексеріп, ана құдайдан рұқсат түспей, мен ешқандай оның тамақ жоқ, қақым жоқ. Сондықтан өмірі былай сыртқа шықсам аш жүремін, тек қана өзіме керекті нәрсем. Бұл неден пайда болып тұр? Сонда қазір біздің қазақ халқында
бұл ілімді біз меңгере алған жоқ, біз тазалық жоқ. Тазалық жоқ кезде саған мен ана аурудан емделдім деген өтірік нәрсе. Сондықтан тағынандай ана ер болсын емдеп атыр деген ол Құдай емес. Құдай емдейді. Бірақ Құдайдың өзінің шарты бар. Құдай, сен дәретсіз жүріп, сен қалай болса жалаңбас жүріп, сен Құдай емдемейді оны. Көрдің бе? Мұнда біз қара қоттар алмасын мүмкін. Құдай емдеу үшін адам өзін өзін емдейді. Соған мәжбүрлеу керек, сол Құдайға жақындауды үйрету керек. Сөйтіп барып, әр адам өзіне сонда тағы енді қарамынан, екінші тағымынан да жағдай бар. Анау бүйрегі ауырып кетті, біреуін көз көріп кетті, біреуін өніп кетті, бірақ онан ол тағдырда тұрған нәрсе түзелмейді. Тағдырдағы нәрсені түзелмей, адам ол тұқым қуалап кете береді анауру. Ол баласына ауысады, баладан балаға ауысады. Адам емделу үшін бірінші тағдырдағы сол тұрған оны қарама-қарсылықты жою керек. Егер де сол енді керемет бол емделіп кететін болса, мен қазір осындай тағы жағдайға не батым, мына қожаларымыз дейді, біз арабтан шыққан, біз ең тазамыз, біздің тұқымымыз нәсін дейді, бірақ сол қожалардың қарап отырсам, балдар, қыздар жындан ауырып жатыр. Мен көп кездестім. Бір қожаларды білем, біз дейді мына сақтамағасын. Иә, біз Сейіт қожаның тұқымы, біз арабты Мұхаммед пайғамбар үмбетіміз дейді де, біз Мұхаммед пайғамбарымыздың ұрпақтарымыз дейді және. Қараш мына адасқанды. Ана қыз жынды. Бір екі қыз бар, екеуі де жынданып. Байға тиіп еді, тағы да ауырып жатыр мінекей. Мен енді сырттай бақылап аруақтың несін берсем, олар аруаққа қарсы шығады. Біз муфтиятпен қана жүреміз керегін. Міне осыдан не пайда болады? Міне осы қожалардан осындай нәрсе не кеткеннен кейін қалғаннан не сұрау болады мінекей? Қожа деген ешқашан да мынау жаны түгел өз жанына қожа адамды қожа деген ғой. Оны ұрғып алған. Міне осының бәрі қазір біздің қоғамдағы бұл неден пайда болады? Біз қоғамда қазір білімге сенеміз. Білімділердің бәрі кезінде ата бабадан болған тек қой қасиет қонды, сол қасиет қонды да соны білімге пайдаланып отыр. Сол қасиет қонды да соны мына дүние ісіне пайдаланып отыр. Мына біздің мына елбасымыздан артық текті жоқ рух жағынан. Алла тағала осы қала салып атқан өндіріс осылардың бәрі Құдайдың берген бір жобасы ғой. Соны орындатты ғой. Бірақ айналып келгенде екінші жағы рухани жағын мына әлес қарсы қойды. Осы дүние арқылы мына Қиса пайғамбарымызға кезінде осы сол текті қасиетті меңгер әуел тауда барып ол ұрыстан 40 күн. Сол қасиет қону керек қой енді толық бегі керек. Сол 40 күн жатқан кезде соң кезде әбіліс енді әбіліске ол қарсы шығу керек. Сол кезде әбіліске байтты. Сен мынауыңды таста деп мына дейтінді. Мен саған депті, мына қара депті, мына дүниенің бар байлығын беремін депті. Сен әлемдегі ең бай боласың деп сол кезде Қиса пайғамбар айтқан екен. Адам тек қана мына нанмен ғана тұрмайды. Ондағы бар байлықтың нәтижесіне сен өзің жейтін нан ғана ғой. Нәпсіңді қанағаттандыру. Адам нанмен болған ғана емес, Құдайдың сөзімен де қорық деген де.